Экономиканы жарға жыққан карантин әдебиетке жаққан сынды. Оқшаулануы шығармашылық адамдардың шабытын шалқытып, тыныштықта туындыларын тараздан өткізуге таптырмас мүмкіндік болыпты. Сондықтан қазақ әдебиетінің өкілдері бұл уақытты босқа өткізбегенін айтады. Тілшіміз Ақсәуле Байменшіні ақын жазушылармен сұхбаттасып, қандай тақырыпта қалам тербегендерін біліп қайтты. Шабыт келгенде қандай біраз ақын жазушы ойда жүргенін қағаз бетіне түсіріпті. Оңашада отырып ойдай дүние жазғандары көп. Ақын Бақыт Беделхан өзі білетіндердің біразын тізіп айтып берді. Оспанхан Әубәкіровтің ізімен, Шона Смаханұлы салған жолмен сатира жазғандар да бар. Соңғы жылдары бұл жанрда жазатындар азайып кеткен еді дейді. Қанағат Әбілқайыр дейтін, біздің сатира жанрындағы жазушымыз бар. Қайыршының миллиардер досы дейтін кітабын осы жақында ғана шығарды. Бұл да осы карантин кезінде қамалып жатып, қамау тері алынған қаламгердің туындысы. Бұл да бір қазақ әдебиетіне қосқан үлкен үлес. Ақынның айтуынша, қазақ әдебиетіне қосылған үлес қомақты. Мысалы, бір сұхбатында Дулат Исабеков, Пушкин, Абай және басқалар атты қомақты мақала. Несіпбек Айтұлы екі топтама өлең. Алдан Смайыл күнделік жазғанын айтыпты. Жастар жағы да белсенді. Дәурен Қуаттың бөрі соқпағының өзі, одан бергі жазып отқан шығармалары жастардың арасында көп. Осы карантин кезінде әлеуметтік желіде де елдің рухын оятатын, санасына бір серпілісек білетін, ойландыратын, толғандыратын шығармалар көптеп жазылды. Сосын біздің өзіміздің Несіпбек Дәутайып ағамызда құр жатқан жоқ. Толымбек Әбдірайым деген ағамыз бар. Сосын Сәуле Досжан әпкеміз, қасірет дейтін үлкен мына семей полигоны туралы мүрсімдік шығарма. Ол негізгі тарихи деректерге сүйеніп отырып жазылған. Карантинде құр жатпаған жастың бірі Есболат Айдабосын айтуынша, тек өз емес, шығармашылықтағы әріптестер де тынымсыз еңбек еткен. Оқшауланып отырғанда ойланып, басталмай жатқан дүниелерді қолға алыпты. Мынандай шығармамды аяқтадым, мынандай бір әңгімемді бастадым, мынаның соңғы нүктесін қойдым деген әңгімелерді, сөздерді көп естідік. Менде де сол бір кезінде жазып бастаған, жартылай жазылған, ойда жүрген, басталмай тұрған дүниелер болған. Сондай бір үш әңгімемнің бітіріп, жаңағы бір қайнауы кемшін болып тұрған дүниелерді бір-бір қарап аяқтадым. Індет тарап, халықты үрей билегенде жазылған дүниелер осы кезеңнің бір белгісі болып қалады. Нақты карантин тақырыбын қозғағандар көп емес. Есболат жазған үш әңгіменің бірі осы пандемия туралы. Айтуынша, жазылу стилі өзгеше. Тележурналист болғандықтан геотетр қолданып, қысқа нұсқа жеткізуді жөн көріпті. Коронавирус келген кездегі ахуал, сол кездегі мынау бір шоковый состояние дейміз ғой. Сол кездегі бір халықтың жаңағы кішкене үрейін бейнелеген бір қарға қырылған деген бір әңгіме жаздым. Ол сол кездегі бір көңіл күйлер, сол кездегі тап бір коронавирус келіп, жаңадан бір өршіп, халық бір үрейлені болған, бір сескене қорқа қарап тұрған кездегі бір көңіл күйді берген бір әңгіме болды деп ойлаймын. Індет тарап жатқанда қайдағы жазу дейтіндер де жоқ емес. Дәл осы карантин тақырыбындағы дүниелер елдің есінде қалмайды дейтіндер де бар. Не десек те, әлемдік классикадағы үздік шығармаларды қамауда отырған авторлар жазған екен. Ендеше карантин қазақ әдебиетінің қоржынын толтырды деп үміттенейік. Ақсәуле Байменшина, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24.